Алдағы мәжіліс сайлауы азаматтардың өзін-өзі ұсынуына мүмкіндік тудырады. Осылай деген қарапайым тұрғындар бұл жолғы саяси науқанынан оң өзгеріс күтетінін жасырмайды. Партиялардың жергілікті жерлердегі өкілдерінің саны 600-ден 200-ге дейін қысқарып отыр. Ол да бір осы жаңа реформалардың бір бөлігі деп айтуға болады. Алдағы сайлауда әр адам өзінің кандидатын ұсынғаны дұрыс болады деп ойлаймын. Әркім өзінің жаңағы мүмкіндігін пайдаланып, ұсынуына болады. Бұл сайлаудан бізде жаңағы жастар үшін, әйелдерге және мұқтаж жандарға 30% квота сақталады деген ұстанымнайды. Өйткені мәселен өзімізді алар болсақ, жастарға бұл үлкен қолдау деп түсінемін. Алдағы сайлаудағы бір өзгерістердің ішінде мен көрген көбінесе осы жаңа мәжілістің сайлауында Қазақстан халқы ассамблеясының квотасын алып тастады. Парламентке көбінесе білімді және де сондай бір сайлауда бір білікті мамандар керек деп ойлаймын. Үміткерлердің 30%-ның әйел адамдардан, жастардан және де мүмкіндігі шектеулі жандардың қатарынан құралуы, ол жалпылай алған кезде біз сияқты өскелең ұрпаққа бір стимул болады.